Хорватия жағалауында заңсыз мигранттар отырған қайық құрдымға кете жаздады. Абырой болғанда Адриат теңізінде суға батып бара жатқандарға құтқарушылар дер кезінде жеткен. Бортында 65 адам бар қайықты жағалау күзетінің кемесі портқа сүйреп апарған. Кейін анықталғандай, босқындардың көбі Ауғанстан, Мысыр, Сомали, Сирия елдерінің азаматтары болып шықты. Олар Грекиядан Италияға моторлы және желкенді қайықпен жетуге әрекет еткен. Алайда көліктері орта жолда сынғандықтан жергілікті мамандардан жәрдем сұрауға тура келіпті.